Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар одан әрі жалғаса, студияда Жансая Қожахмет армысыздар. Қорғаныс министрлігінің әскери әуе күштеріне тиесілі Ми-8 тікұшағының апатында көз жұмған 13 әскери қызметкердің мүрделерін тану жұмыстары толық аяқталады. Бұл туралы әскери әуе күштерінің қолбасшысы авиация генерал-майоры Дәурен Қосанов мәлімдеді. Әуе апатынан қаза болғандардың мәйітін туған-туысқандарына тапсыру жоспарланып отыр. Мүрделерді тасымалдау үшін әскери әуе күштерінен арнайы ұшақтар бөлінбек. Сондай Қызылорда қаласындағы Қорқыт-ата әуежайында қайғылы оқиғаға байланысты қаралы митинг өтеді. Құлаған тікұшақтың қара жәшігі табылып, тексерілуде деген Дәурен Қосанов апат себебіне қатысты жеке пікірінде бүгіп қалмады. Тікұшақ құлаған жерді және оның төңірегін тексеріп шықтым. Әуе техникасы кенеттен істен шыққан ұқсайды. Тіпті жақын маңдағы малшының үйімен қоражайына да құлауы мүмкін еді. Алайда ұшқыштар тікұшақты басқа жаққа бұрып, ең соңғы сәтке дейін күрескен. Атыраудағы сөйлеу қабілетінде кемістігі бар балаларға арналған мектеп-интернат тәрбиешілері жеткіншектерді сабаған. Мұндай сорақылықты прокуратура қызметкерлері білім беру мекемесін тексеру кезінде анықтады. Қазір мұнда ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 98 бала тәрбиеленіп жатыр. Интернат қызметкерлері жарымжан жасөспірімдерді ұзақ уақыттан бері ұрып-соғып қана қоймай, мәжбүрлеп жұмыс істеткен. Балалар дұрыс сөйлей алмағандықтан шағымдарын жеткізе алмаған. Тасжүрек тәрбиешілер арнайы орнатылған бейне бақылау камералары Қазір аталған дерекке қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр. Тергеу жұмыстары қылмыстық кодексінің 140-шы бабының 2-ші бөлігіне сәйкес полиция органдарымен жүргізілуде. Балаларға қатысты қатыгездік таныту арқылы күш көрсеткен интернат тәрбиешілері өз қызметтерінен уақытша шеттетілді. Қылмыстық іс облыс прокурорының жеке бақылауында. Ақсу қаласының тұрғындары компьютерлік томографтан өту үшін енді облыс орталығына сабылмайтын болды. Қалалық ауруханаға мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында бірегей медициналық құрылғы алынды. Оның бағасы 270 миллион теңгені құрайды. Ақсу қалалық ауруханасы жылына 53 мың адамға медициналық қызмет көрсетеді. Оның кем дегенде 15 мыңына компьютерлік томография жасауға тура келетін. Алдағы уақытта емдеу сапасы жақсара түспек. Өйткені заманауи медициналық құрылғының көмегі зор. Ол ауруды дер кезінде анықтауға мүмкіндік береді. Бұл компьютерлік томография осы біздің Ақсу қаласына государственный частный партнерство арқылы алынып жатыр. Сонымен енді қазір өкпе аурулары, іш құрылыс аурулары, жүйке жүйесі, бас ауруларын бәріне ерте диагностикасын өте көмек береді. Ишемиялық инсульттарға, онкопатологияларды ерте диагностика жасайды. Жаңа құрылғы инсультті ең бастапқы кезеңінде анықтайды. Арнайы дайындықтан өткен дәрігерлер қажет болса, тәулік бойы жұмыс істеуге дайын. Ал тұрғындар үшін медициналық қызмет түрі тегін. Здесь прошли томографию. Менің жолдасыма компьютерлік томография жасалып, ісік бар анықталды. Осының негізінде шұғыл операция жасалды. Қазір жағдай қалыпты. Бүгін міне қайтадан томографиядан өтті. Бәрі жақсы. Иначе нам бы пришлось. Менің немерем сырқаттанып қалды. Ертең басын тексертіп келе жатырмыз. Бұрын павлодарға апаратынбыз. Жолдамалы біраз уақыт кезек күтуге тура келетін. Енді міне бәрі осы ауруханада жасалады. Өте қолайлы. Бұл облыс көлемінде алынып отырған 9-шы компьютерлік томограф. Атап өтерлігі бәріне демеушілер қаражат есебінен қол жетіп отыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Мемецкий, Хабар 24, Павлодар облысынан. Ақтөбеде әлеуметтік жәрдемақы алатын отбасылардың құжатын қабылдайтын 162 пункт жұмысын бастады. Жалпы облыс бойынша арнайы жәрдемақы алатындардың қатары көбейеді. Былтыр аз қамтылған отбасы ретінде 20 мың адам тіркелсе, биыл 29 мың тұрғын мемлекеттен көмек алатын болды. Одан бөлек қазір тұрмысы нашар және көп баласы бар отбасылардың жеке әлеуметтік картасы жасалып жатыр. Құжатта отбасы мүшелерінің не нәрсеге мұқтаж екені көрсетіледі. Ал мемлекеттік органдар сол карта бойынша жұмыс істейді. Айта кетейік, Ақтөбеде көп балалы отбасыларына балабақшаға баруға 70% жеңілдік жасалды. Біз қазіргі кезде олардың құжаттарын ауылдық жерлерде, селолық округтің әкімшіліктерінде қабылдаймыз деп отырмыз. Сонымен қатар ауданның басында селолық округ, сонымен қатар жұмыспен қамту орталықтарының ғимараттарында қабылдаймыз. Ақтөбе қаласында біз 7 пункте қабылдаймыз деп отырмыз. Ол халықтық кеңсе, жұмыспен қамту орталығының ғимараты, Алматы және Астана аудандарының ғимараттары,
сонымен қатар Құрайлы және Сазды селолық округтарының бұрынғы әкімшілік ғимараттарында осы құжаттарды қабылдаймыз деп отырмыз. Қазақстанның сыртқы істер министрі Бейжіңге жасаған ресми сапар аясында Қытай төрағасының орынбасары Ван Цишанмен кездесті. Бейбіт Атамқұлов екі ел арасында ортақ мүдделерге негізделген ұзақ мерзімді достық қарым-қатынастың орнағанын атап өтті. Қазақстан Қытайдың жетістіктерін жоғары бағалайды, даму жолын назарында ұстайды, сондықтан бір белдеу, бір жол бастамасы мен басқа салалардағы әріптестікті арттыруға ниетті. Көп тарапты механизмдердің аясындағы үйлесімге ықпал етіп, екі жақты қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтереді деп атап өтті. Бейбіт Атамқұлов. Ал Ван Цишань Қазақстан мен Қытай достығының берік, мемлекетаралық саяси сенім мығым, ал көшбасшылық стратегиялық басшылығы мықты екенін айтты. Еуропалық одақ Ұлыбританиядан Брекситке қатысты нақты шешім қабылдауды сұрады. Британ парламентінің үкіметтің одақтан шығу туралы келісімінен үшінші рет бас тарту мәселені тығырыққа тіреді. Осыған байланысты Еурокеңес басшысы Дональд Туск сәуірдің 10 күні одақтың шұғыл отырысы шақырылатынын мәлімдеді. Лондон болса 12 сәуірге дейін ұйымнан шығу үшін қандай жолды таңдайтынын анықтауы тиіс. Бірақ Бельгия премьер-министрі Шарль Мишель мен Франция президенті Эммануэль Макронның мәлімдеуінше, Ұлыбританияның ортақ аймақтан келісімсіз шығу қаупі күшейген. Егер Лондон Брекситке қатысты нақты бір шешімге келмесе, Ұлыбритания Еуроодақтан келісімсіз шығуы мүмкін. Біз мәселенің мұндай жолмен өрбуін қалаған емеспіз. Бірақ Лондон бұған балама ұсынбаса, Еуроодақ осындай қадамға баруға мәжбүр болады. Парижде жасыл экономиканы дамытуға арналған халықаралық форум өтті. Оған әлемнің 50 елінен келген 1,5 мың адам қатысып отыр. Биылғы басқосудың басты тақырыбы пластик қалдықтарын қайта өңдеу. Франциядағы тілшіміз форумға барып, экологиялық стартаптардың қандай инновация ұсынған біліп келді. Конференция табиғат жанашырлары, экологтар, кәсіпкерлер мен қарапайым адамдардың басын қосты. Олар биліктің немқұрайлығын сынға алды. Мемлекеттер өздігінен жағдайды өзгертетініне сенбеймін. Біз Францияда 2030 жылға дейін газдар эмиссиясын төмендетуді шешкен сияқты едік. Бірақ соңғы 2 жылда оның ауаға тастау көлемі артпаса кемігенін көрген жоқпын. Үкіметке, Еуроодаққа сенген едік, бірақ ілгерілеу байқалмай. Сонда не істейміз? Құр қарап отырамыз ба? Жоқ, өзіміздің мәселені шешу әдіс құралдарымыз бар. Жергілікті деңгейде әрекет етіп, барлық саланы дамытуға күш саламыз. Көптеген стартаптар, экологиялық жобалар экономикалық тұрғыдан да тиімді бола алатынын дәлелдеп отыр. Мұнда ескі пластик шөлмектерден үшті технологиясын көмегімен жаңа нысандар шығаратын жоба ұсынылды. Көлемі жағынан үлкен де шағында заттарды жасауға болады. Жиһазды басып шығара аламыз. Бүгінде үстелдер мен орындықтарды шығарып көрдік. Алдымен ұсақ бөліктері басылады. Сосын олардан құрастырамыз. Біздің мақсатымыз кәсіпорындарды пластик қалдықтарына жаңа бұйымдар өндіруге қызықтыру болып отыр. Ананас жапырақтарынан жасанды былғары жасау, экологиялық қаптама, пластиктен құрастырылған жүк велосипедтері және құрылыс материалдар. Көрмеде ұсынылған бұл жобалар нарыққа жаңа ғана шыға бастаған. Мәселен, Франция мен Сенегалдың бірлескен стартабы жиналған пластик шөлмектерді қайта өңдеуге арналған. Экологтардың айтуынша, қазірдің өзінде жасыл технологиялар экономиканың толыққанды саласына айналды. Тек Париждің өзінде жаңа жұмыс орындарының 10% құрап отыр. Дәурен Ақашұлы, Әлия Сыздықова, Бекхан Тепсаев, Хабар 24, Париж, Франция. Беларусия елі цифрлы үкімет құру ісін қолға алмақ. Бұл ретте Қазақстанның тәжірибесін негізге алуы ғажап емес, дейді сарапшылар. Бұған дейін де екі ел арасындағы кездесулер кезінде сандық технологияларға өту болашағы талқыға түскен болатын. Мәселен, қос мемлекет арасындағы құжат айналымы қағазбастылықтан біршама арылған. Бұл әлдене қалыс беріске оң септігін тигізіп жатыр. Елімізде цифрлық Қазақстан бағдарламасы оң нәтижесін көрсетті. Жасанды интеллект мегаполистің тыныс тіршілігін реттеп, балабақша мен емханалардағы тәртіпті қадағалайды. Жол қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Қазір Беларусь елі де осы сынды стартаптарға ден қойған. Мұндай жобаларды жоғары технологиялар паркі іріктеуден өткізеді. IT мамандар да цифрлы үкімет құру идеясын ұсынған. Беларусь президенті Александр Лукашенко бұл ұсынысты мұқият қарастыратынын жеткізді. Бұған дейін Қазақстан мен Беларусь арасындағы құжат айналымын
сандық форматқа айналдыру жайлы кәсіпкерлердің ойы қолдау тапқан еді. Сондықтан алдағы уақытта Қазақстанның тәжірибесі негізге алынуы мүмкін. Для Казахстана, Беларуси, как и для других стран. Салық жүйесімен құжат айналымында қағаз басылық азайды. Осы үрдіс әрі қарайда жалғасын табады. Бұл екі ел бір-біріне сенімді әріптес ретінде қабылдайтынын аңғартады. Қазақстан үшін Беларус Еуропаға ашылатын қақпа болса, Беларус үшін Қазақстан Азиямен жалғайтын көпір іспеттес. Сондықтан серіктестігіміз жемісті болатынына сенімім мол. Екі елдің сандық деңгейдегі әріптестігінің мысалы. Алыс-беріс бойынша мемлекет аралық келісімдер онлайн арқылы жүргізіледі. Осының арқасында кедендік қағазбастылықта біртіндеп ұмытыла бастады. Бүгінде Қазақстанға импортталатын тауардың 64% 2 сағатта, ал экспорттық өнімдердің 82% небәрі 10 минуттың ішінде рәсімделеді. Осылайша уақыт ұтып, ақша үнемдеудің оңтайлы жол табылды. Эта работа ведется ежемесячно, ежегодно. Мемлекет басшылары үкіметке тапсырған міндеттердің бірі арадағы тауар айналымын 1 миллиард ақш долларына жеткізу болатын. Бұл тапсырма былтыр толығымен орындалды десек те болады. Қос ел арасындағы әріптестік нығая түскен. Қазақстаннан бізге мақта, мұнай мен машина құрастыру өнімдері тасымалданып жатыр. Сарапшылардың пікірінше цифрландыру үдерісі таяу жылдары шағын және орта бизнестің жұмысын ілгерлетуі тиіс. Қазірдің өзінде сандық технологияның арқасында жергілікті бизнестің аясын кеңейту мүмкіндігі туындап отыр. Яғни сенімді серіктес тауып, шикізат тасымалы жаңа құрал-жабдықтар жайлы ақпараттарға ғаламтор арқылы да қол жеткізуге болады. Бақыт Топтаева, Алексей Родионов, Дмитрий Лукша, Владимир Струк, Хабар 24, Минск, Беларусь. Беларусь елінде такс-фри жүйесі енгізілгелі бері туристер ағыны 40%-ке артқан. Бұл жаңашылдықты Минск ТМД бойынша алғашқылардың бірі боп қолданды. Ал Қазақстан бұл жүйеге 2022 жылы көшуді жоспарлап отыр. Қосымша құн салығын қайтару Нұр-Султан, Алматы және Шымкент қалаларындағы әуежайларда жүзеге асырылмақ. Толығырақ алдағы бейне материалда. Такс-фри жүйесі қосымша құн салығымен тікелей байланысты, яғни шетелге шопинг жасауға шыққан туристер сатып алынған тауар құнының белгілі бір бөлігін қайтарып алады. Мұндай жүйесі бар елде демалу тек жағымды ғана емес, пайдалы да бола түспек. Ал Қазақстанда такс-фри жүйесі енгізілсе, келіп кеткен туристер елімізде сауда жасауға жаратқан сомасының 12%-ын қайтарып алады. Қажетті қаражат мемлекет қазынасынан бөлініп, туристерге 3 ай ішінде қайтарылады. Бұл үдерісті жүзеге асыруға премьер такс-фри, Global Blue және Innova такс-фри операторлары тартылуы мүмкін. В мировой практике система такс-фри является мерой государственной поддержки торговли и туризма. Әлемдік тәжірибеде такс-фри жүйесі елдегі сауда мен туризмді дамыту үшін қолданылады. Қолдану қағидаттары барлық елде бірдей жүргізіледі. Жүргізілген сараптама нәтижесі бойынша такс-фриге қызығушылық арта түскен. Яғни туристер осы жүйе енгізілген елдерге басымдық беріп келеді. Такс-фри жүйесі сауда айналымын жақсартып қана қоймай, арнайы шопинг үшін шыққан туристердің ағынын арттырады. Бұл Қазақстандағы туризм саласын дамыту бойынша 2019-2025 жылдары жүзеге асырылатын мемлекеттік бағдарламалардың қатарында бар жүйе. Такс-фриді Евразиялық экономикалық одақ елдерінен өзге барлық туристер қайтарып алады. Беларусь еліндегі бұл жүйе арқылы шетелдік қонақтар тауарға қосылған құн салығының 15%-ына дейін қайтарып алады. Беларусь посткеңестік елдер ішінде туристерге сауда жасаған соманың белгілі бір процентін қайтарып беретін алғашқы мемлекет. Алғашында жүйенің өз қиыншылықтары болған. Жергілікті дүкендер жаңа ережеге ілесе алмаған соң қағаз жүзінде ғана жұмыс істеген еді. Мәселен, Брестте жүйе ресми түрде енгізілгеннен кейін бірнеше айдан соң ғана іске қосылған. Сарапшылардың есептеуі бойынша такс-фри жүйесі туристер ағынын 40%-ке көтеріп отыр. Тіпті шетелдіктер мемлекет аумағында ұзаққа қалып, тәулігіне 100-120 евро жұмсайтын болған. Жасым Іркенов, Алексей Радионов, Дмитрий Лукша және Владимир Струк, Хабар 24, Минск, Беларусь. Мендегі ақпараттар легі осымен тәмәм. Жағымды жаңалықтар көп болсын. Аман сау болыңыздар.